Біз қазір сіздерге кішкене ғана видеоролик, қазір мына біздің Есбол неше түрлі дауыстарды салады. Таңғы сағат 6, көкек. Осы кезде сағат 7, тауықтың дауысы анау жақтан қоқылдап шықты. Сол кезде мен далаға шықтым. Далаға шыққанда анау жерде итім жүгіріп келді маған қарай. Қасыма келді. Сосын анамның маған қайнатқан шәйнегі қайнап жатыр. Сол кезде мен телевизорды қосып қалдым. Сөйтсе Нұрсұлтан ағамыз, Нұрсұлтан президентіміз сөйлеп жатыр екен. Уважаемые казахстанцы, это страна, это наша страна, это выйдет наша экономика, это практически. Мен дәл бүйтіп сабаққа, бүгінгі сабаққа келдім. Сол.